Ұйқымнан тұрдым ғой. Атам қақта екен. Так, бөлмелерді көрейік. И ваннада жоқ. Ата қақта. Атау, насыбайыңызды тауып алдым. Ата жоқ. Ата қақта. Мына сал қаяққа кетіп қалды, е? Алып жүрген ба? Естіп қойды ғой. Қалайсыз, ата? Балам, жақсы, өзің қалайсың? Шүкір, аман есен. Тұрдыңыз ғой, сақалыңыз сапсиып. Иә, тұрдым ғой, ё-моё. Жүріңіз, ата. Беліңіз ауырып жатыр ма? Аяққа. Иә, белімді уқалап берші, немерем ау, балам. Кеттік, турниктен зарсайық. Жүр. Өй, жындысың ба? Мен дейтін уже кәрімін ғой. Кезінде бірақ та турникті айыратын едік, қазір бір ақ рет тартылатын шығармын қазір, қиналып. Ойбай. Ой, қойыңызшы, ей. Ой, не болды, балам? Сілей өтірікті көп айтады екенсіз да. Жүр, жүр, жүр. Жүрсе, ата, Ой, жүрсе. рас айтамын, жынды Жүрсей, екенсің ғой сен, жүрсей. немерем. Тоқта, тоқта, Басыңа тоқта. секірейін ба, ата? Кет. Ой, құтырмасай. А, Атаң өзің шаршап отыр, көріп тұрған жоқсың ба не? Тоқта. Ата, Оппа, насыбай берші. Насыбай оппа. бала. Иә, Ә, ойнамайды, ойнамайды. ақтың Ойнамайды. насыбайы, жынды Ойнамайды. бала. Жете алмайсыз ғой Қаяқтан бәрі. үйренген бұл сөздерді? Ё-моё, мына үйді де өзбектер ишакта салмай кетті ғой ана. Біреудің дауысы шығып жатыр, Э. ата. Мә, Кімнің дауысы екен бұл, а? әлі полының крышасын жасау керек, есік салу керек, мә, ақша жетпей қалды. Жылап жатыр, ата. Не істеймін мен енді? Немерем, мынаны қара. Мына кімнің үйі мынау? Ә, Қой, далаға қайшы мына үйді салмасам да. Ох ты. Есім жауып кетіп Соска қалайын. жүр ғой, О. соска. Ана, Кімсіңдерсіңдер? Біз, мына үйден шықтық біз. Мен мына үйде Нубик. тұрамыз біз. Менің есімім Шал, мынау менің немерем. Нубик. Танысқаныма кімсің? қуаныштымын. Менің Біз де атым қуаныштымыз. Гүл Жапырақ. Гүл жапырақ дейді бай. Не дейді мына, құлағым естімей жатыр ғой, әкең. Гүл запырақ. А, гүл жапырақ па? Ой, болды, болды, немерем. Мә, Айқайлап жүрдің ғой. Ей, жүр кеттік, ей. Жүр ар жаққа. Мен не қатты айт десе, жүр кеттік. Е, рахмет, сол үйлеріңізді көріп кетейін, а то ақшам Иә, жетпей жүр. жатыр еді. Мына үйді қаяққа жетпей салуға. жатыр ақшаң? Мына үйді салуға кеттік, үйімді көрсетемін мен сіздерге. Ой, не бар Ой, десең, көрсем үстіне дым емес. блок қой. Үйің бір сол сасыған өзбектер салып жатқан шығар. Ей, жүр, Ау. немерем. Гүл жапырақ, жүр кеттік. Гүл Жапырақ. Жүр, ата да ақша Жүр. көп саған береді. Аузыңа береді. Жүр. А, Оппай, белім ай, белім. Картиген шағымызда тегі бір балаларды құтырып, ойбай. Ауызға берсе болды, жақсы көремін мен сондайды. Е, кеттік, Оппа, Кет. ой, кеттік. о. Жүр, кір, немерем. Толып қалған огурцы беремін. Ей, Сондай қызым, береді. жай, жай, жай. Кішкене өзіңді культурно. Е, жарайды, ата, кешіріңіз. Чё, сен сосын. Ей, немерем. Атаны сіз сасыды деп айтып жатыр. Ата, Не дейді мынау мынау қызың, а? сен Ей, мен мынау кім болып келеді мынау сізге бекет деген? Үстінде бекет деп жазылып тұр, беш пакет деп едіңіз ғой сразу. Қайдағы бес пакет? Ей, сен, мен саған бес пакет емес, мен роллтонмын, түсіндің ба? Қызым, қызым, ұрма. Қыз ғой бұл, ей, жай, кішкене қонақ жайлы болайық та, тегі жаңадан көшіп келген екен. Ой, қыз болса да қатты тұрады екен мынау. Е, қызым ай. Жай, Ей, жай, бекет. жай, тоқта, тоқта, тоқта. Ана отқа Немерем, барып отыршы. аузына сілкейді деп тұрасыз ба, қаншық? Ей, сен қалай қалай сөйлейсің мен немерем, а? Тиіспе, бұл мен жалғыз сүйген немерем ғой, әкеш, маңдайыңды кеш. Муа. Кешіріңіз. Үйжөнім. Отыр, Бекет. Немерем, отыра ғой. Эх, қызым, қақтан көшіп келдің сен өзің. Е, мен сол Нью-Йорктан көшіп келген ғой. Ой, өтірік соқпашы. Нью-Йорк емес ол. Қазақстанға. Қандай қала Өзбекстаннан Нью-Йорк келген мынау. деген? Мына Газлиден келген ғой, түрі айтып тұр ғой, өзбек екен. Е, енді Газли деген Нью-Йорк қой енді, біз Нью-Йорк дейміз оны. Кет, қот. Қотыр ата. Кет, түсіндің бе? Өтірік айтады мынау, Ей. ата мынау, мынау, мынау алаяқ. Ей, иә. Тоқта, тоқта, өзім сөйлесем. Е, мынаның түріне қарасаң, мынау бір. Не? Ата, даусың шықпай қалды ғой сіздің. Ей, немерем, күлкің кетті просто. Тілің Е, мынаның шайнап түріне қойдың ба? қарасаң. Ей, отыр. Мына қыздың түріне қарасаң, мынау бір. Жезөкшеге ұқсайды. Жоқ, ей. Жезөкше емес, немерем. Кім еді атамы? Е, ойнап айттым, берге, берге. Қызым, Ойнап берге. айттым, ойнап айттым, ойнап айттым. Сендерге малдар Қызым, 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 қызым. Берге, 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 берге. Қой енді. Жүрге жақсылап тұрып танысайық, отырайық кел. Мен өзім- келіп тұр маған сонда қартайған Ей. шал. Ей, қалай қалай сөйтті, қалай қалай сөйлейді маған қыздар, қазіргі заман қыздары бұзылып кеткен. Жарайды, ата, кешіріңіз, енді жасыңыз үлкен ғой, жасын сыйлаймын. Мынау мен вообще Иә. кішкентай бекет. Кетейін. Е, бұған енді ей, ей, бұған әмин. Мына ата ауызға мынау бишмәкет не болып кетті, қалай Бекет, алдыңыз деп дайын өзі түсінбей жатырмын мен соны. Ей, тоқта, жарайды, жарайды, қызым, болды. Сөзге келейік. Эх, сен өзің Нью-Йорктан келдім дедің бе? Иә. Ей, Нью-Йорктан келсең, оны да айтып қояйын. Нью Гасли Анау- деген жер ғой. Иә. Мынау біздің үлкен Бұхара шаңырағымыз енді. натуральный. Бұл үй. Мә, Ей, ей, ұрма, ұрма, не берем. сөйтіп Тоқта. маған бір әйел сөйтіп Қызы ғой мені бұл. ұрған, ата. Юзбені шторымен бетінен бір ұрамын де, аузын жап. Ей, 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 болды, қойыңдар. Ата, анау ұнамай жатыр Шырақтарым. маған. Маған мынау мынау вообще ұнамай жатыр. Өзбекстаннан келіп Парадан. пиздец шығасың сен. Жүр, паразан. Ә, Ей, тоқта, тоқта, Қорқам, тоқта, ата, қызым, айтшы қызым, анаға. қызым, қызым. Қой, ей, сен де қой, не бар еме. Қонақ жайлы болайық та, отыр бол, тыныш отыршы. Жарайды, болды. Жарайды, ата, кешіріңіз, енді сіздерді сыйлап тұрмын. Че, енді өздеріңіз қай жақтан боласыздар, мына жақта Біз- тұрасыздар ма или? Иә, біз осы Приозерстен қаладан боламыз, осы қалаға көшіп қош келдің біздің. Мынау біздің шаңырағымыз. Приозерстен мынау менің- естігем, шірік Иә. қала дейді, мынандай үй бар екен ғой, иә? Мхм. Кет, көрсетіңізші. Ой, шірік қала деген сол керемет қала ғой, Приозерск деген, Е. Балқаш деген көлі бар. Тараздан жақсы ма? Таразға жетпейді бірақ. Ей, берге, Жарайды. ей, немерем, ей, шырағым, бері кел, немерем. Ей, Бекет, бері кел. Міне, тоқта. Мына жақта тұршы, мына жақта тұршы. Тұршы, қарағым ау. Қызым, сен Ей, бұған мынау мән берме. құтырған Бұл ит екен. Иә, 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 құтырып қалған ғой бұл. Ей, шырағым, қарағым, қызым, гүл жапырағым сол. Мынау, в общем, осы үй, осы менің немереме қалады. Егер де мен дүниеден өтіп кетсем, енді осы үй. Егер сіз Осы- дүниеден өтсеңіз, мына немереңізді өзім дүниеден өткізсем ше, маған қала ма? Кетей. Зынды екен ғой мынау, Ей, ата. қалай сөйлейсің сен? Туй, туй, Құдай сақтасын, қой. Ондай зат Ойнап айтпа. Саған айтамын, тисін. әзіл ғой, Ей, әзіл ей, ғой. ұрма, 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 ұрма. Қызым, в общем, Тоқта, саған бір нәрсе айтқым келіп отыр. Міне, менден қолымда алмаз бар, көріп тұрғаныңдай. А, ну. Біз енді қазақ Енді- болғаннан кейін, сен өзбекке ұқсап тұрсың ба? Жоқ, Или бір- қазақпын мен. Бұхара Өз ма? болған. А, тоқта, тоқта. Немерем, тоқташы. Сөз берсе атаңа не болды Ә, саған? болды, болды, болды. Қызым, в общем, Қазақстанға қош келдің енді біздің қалаға. Міне, бұл қалада ешқандай адам үйсіз тұрмау керек деген бір заң бар еді. Мә, осы алмаздарды саған сыйладым ал. Осыған ал да үйіңе Рахмет, ремонт істейсің, ата. жарай ма? Мә, мынаға мен бес үй сатып тастаймын. Рахмет, Ей, ата. Мен атам. Ей, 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 қарағым, шырағым, жай ма сенге? сен кетші. Бетіңе Ай. сыйлаған емес. Ей, енді қуантып жібердіңіз енді, рахмет. Престе ондай заң бар екен, бірінші рет естіп жатырмын мен. Гүл жапырақ, атаны да қуантып жіберсей. Қой. Ей, зынды Ей, екен қой, ғой мынау. қарағым. Зынды. Ей, жарайды, Әже- жарайды. Деген. Өліп қалған Тоқта, әжеме айтып тоқта, беремін тоқта, сен. тоқта, тоқта. Танысқаныма қуаныштымын, гүл жапырақ. Немерем екеуміз енді сені мақтан тұтамыз, ә, балам. Рахмет. Енді кет, үй ішін көрсетіп қайтасыздар ма маған? Үйлеріңізді көргім келіп тұр қатты. Ата, ана Жүр, бірдеңе кет. ұрлайтын сияқты. Так. Бетіне бір тебебе. Шак. Ай, ата, ұрып жатыр Ойбай, ма белім, мені? белім ай. Ау, Ата, кім ұрып жатыр Өтірік сені? айтады, өтірік айтады. Мен, мынау мені ұрып жатыр, ата. Ей, қойсай, Өтірік немерем, соғады. ұрмаса, Өтірік қыз соғады, ғой. өтірік соғады. Мына қарасай, түрсиде Ей. келмеген ұятсыз. Ей. Мә. Қойыңдар, Ма, ей. менде бар ол. Бетіне Ей, кішкентай бұл бірақ. бағана Балқаштың көліне шомылып келген ғой, купальник көлдері Иә бар. да. Ой, белім айналып кетті ғой, ей. Ой, Тағы сол ұрма. соғыстымен жүре беретін әдетім бар бірақ. Ойбай, Ой, кешіріңіз, айбай. ата. Ой, Көп кеп бұрып сізді секіріп. а, ойбай, Былай, Бас. кешіріңіз, ата. белім ай. Кән белімнен уқалап жүрші, қарағым. Арқамнан уқалап жүрші. Жа, атша. Ох, қойып Ата, ана сіз жартылдатып отыр ғой. Жоқ, ей, кән, әке, Екен адам. маңдайыңнан бір сүйін әкел. Муа, ей, жаным, әкел бетті. Еріннен әкел, муа. Е, ата? Ей, бізде енді кішкене жас сияқты сезінейік та өзімізді. Кешіріңіз, Не енді болды? беліңізді уқалайыншы тағы. Жарайды, Ауырып уқала. қалса екенсіз. Иә. Ей! Жа, Ей, қарағым, болды. Болды. Әжеме айтып беремін сен деп. Е, айтпа. Ай, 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 ұрып жатыр екеуі, жабылып жатыр. Ей, жүр, қарағым, қызым. Бассақ пен шалбарын аламын. Қызым, ей. Ау, Гүл жапырақ, жүр, кеттік. Ата, неге сіздің шын атыңыз кім? Менің шын атым Шал ғой, в общем. Шал, паспортта шал ба? Иә. Қарағым, мына жаққа жатшы. Ей, анна, тоқта, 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 жай, қара. Ей! Ей, неме? Не істеп жатсыңдар? Шық, Ей, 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 Ай. балам, тоқта, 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 А, тоқта, а, тоқта, а, тоқта. а. Ей, ұрма, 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 ұрма. Ке, Ей, тоқта, парадан. мен өзім өзім. Ке, білгем. Немерем, немерем, немерем. Ке, сығасың ба? Ке, ке. Ей, тоқта, тоқта, тоқта. Нападай, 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 ата, нападай. Тоқта, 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 тоқта. Ей, балам. Ау. Ана жаққа бара тұршы сен, бізді қазір гүл жапырақ бір сөйлесіп алайық, саған Ой. кәмпит беремін. Ата, сізге сұрақ қояйыншы. Ата, қазір үсеу болып шығайын деп жатсыздар ғой Сізге мына сұрақ жақтан. қояйыншы. Мынау Қоя ғой, қоя. мынау сіздің балаңыздың баласы болса, сонда мен сіздің балаңызды тусам, менің балам мына Бекеттің ағасы бола ма? Әрине, қарағым, сен маған үйленіп кетсең, ойбай, түх, не айтып кеттің. Ей, балам. Болды Ана онда. жаққа бара тұршы. Ата, Кәмпит ойың. беремін қазір. Ай, ойың пошлый ғой, ей. Жа, кеттім. Ай, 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 ай. Ей, кел, қарағым, кел. Жарайды. Кір, кір, қызым, есік жауып қояйық. Ата, сіздің Ей, ал дейтін апа. әдетіңіз жоқ па еді? Ей, лупай Жоқ. дейтін. Хай, нүппек дейтін жоқ менің. Кел, қарағым, отыра ғой. Ей, мен бар ғой, уже неше жыл болды, менің әйелім жоқ енді, кетіп қалды, бізден қашып кетті, немерем екеуміз тастап кетті дегендей. Енді. Сен барсың, сен қош келдің біздің өмірімізге, дүниемізге. Сен маған үйленсең, қалай қарайсың? Енді мен сізге бірдеме айтайын, ол жақта сіз маған бала туып берген сияқтысыз. Ой, туып Себебі береміз ғой. мен- Тегі біз әлі горилла ішкенше маймыл бол, горилла ішіп маймыл болғанша, Себебі қымыз ішіп мен- айғыр болмаймыз ба? Еркекпін. Білгем. Е, мынау, е, қума сен. Ата. Ойнап айтып тұр ғой гүл жапырағыңа. Ей, жоқ. асайын ба? Ей, ей, жоқ, жоқ, керек емес. Ой, жоқ, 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 ей. Ата. Міне, қой. Мына үйден шығарып Қой, жіберейікші бағананың мынаны. бәрі, иә, шығарып Ата, берші, мылтығыңды маған алшы, да ұнамай мылтығыңды кетті. алшы, ата. Мылтығыңды алшы. Болды, жарайды. Атып өлтірші мына біреуді. Ей, жоқ, ей, керек Жарайды емес, онда. қарағым. Рахмет Кет. сендерге, Ей, қызым, рахмет, қызым, болды қызым, онда. қызым, қызым, тоқта. Қыз емес ол, ұлың. Ұлы. Ей, ей, қақпын қоймай. Мына. Ой, ата, Ей. еркек қой, қоя қойса. Еркекпін деп әке арқанды қалай тағы да. Ей, қой. Мұқала. Ша. Істеп отырсың, ей, қарағым. Ей, жүр онда, ей. Жарайды, саған ана ақшаңмен енді үйіңді жөнде, потом барып ертең келерсің, тағы да шай ішеміз бірге. Жарайды. Жарайды онда, сау бол, қарағым. Жарайды, Жүр, сау бала. бол. Ай, Немерем, жүр, ата. балам. Ай, ата. Ай. Ата, ауруың немене жұғып ау? кеткен ғой анаған сенің плотно. Не болды? Оған жұқпаса не істейді енді? Кел, қарағым. Ой, Аға, келші, аға. Сайын мына шалды да лохануть еттік, е. Ой, болды. Ей, мынауың тегі алыстан қалай қалай сөйлейді. Ей, кеш, немерем. Бергені Ей, қазір. балам. Жүр на, ата, қазір. Конкретно на. Жүр на, конкретно на. Мына келе жатыр, ата, келе жатыр анау. Жүр, жүр, қаш, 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 қаш. Анау келе жатыр. Жүр, кір, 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 кір. Есік жап, есік жап, мылтығыңды алып келші. Миынан Тоқта. шашып жіберші атып. Шаш жерге сол миына. Кәдімгі мылтығымды барып келейін, ай, атасына рез бол. Сүмелектерді айтамын да, е. Ата, Ей, мен осы жақтан видеомды аяқтап тастадым. Сен аяқтайсың ба, ей, балам? Өзіңнің мылтығыңды алып кел. Штаныңдағы емес.